Ислам танушы Ершат Оңғаровтың қоғамдағы діни мәселелерге қатысты пікірі. Ешердің ұстанымдары шариғатқа сай ма? Жоқ. Ешердің ұстанып отқан саясаты немесе жоспары шариғатқа сәйкес келмейді. Өйткені шариғатта мұсылманға қару көтерудің харам екені айтылады. Ешердің жоспары немесе ешердің ұстанып жатқан саясатын қарасаңыз, бұл мұсылмандарды мұсылмандарға қарсы бағытталған саясат сияқты. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде былай дейді: кімде кім бір адамды нақақтан өлтіретін болса, ол барлық адамзатты өлтіргенге тең дейді. Пайғамбар алейхиссалату уассалам хадисінде айтады: мұсылман мұсылманды сөгуі пасықтық, ал оны өлтіруі имансыздық дейді. Абу Бакр атты сахабадан риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз былай дейді: егер де екі мұсылман қолына қылыш алып соғысатын болса, өлтірген де өлген де тозаққа түседі дейді. Сонда сахабалар сұрады: мына өлтірген адамның жайы мәлім, өлтірген үшін тозаққа түседі, бірақ өліп қалған адам неліктен тозаққа түседі дегенде пайғамбар алейхиссалату уассалам айтты: өлтірген адам тозаққа түседі, өлген адам да тозаққа түседі, өйткені ол бауырын өлтіруге ынтық болды дейді. Осы аят хадистерден түсінетініміз, мұсылманның мұсылманға қарсы қару алу, соғысуы немесе басқа да ланкестік әрекетке баруы исламда қараланады. Бұған жол берілмейді. Бұл тек қана сол қоғамда, сол мемлекетте дүрдараздық тудырады. Белгілі қалыптасқан жүйені бұзады. Ешер содырларының түрлі сұмдық әрекеттерін көріп жатырмыз. Олар жаңағы жас бала демей, әйел демей, өздерінің бір белгілі топтары жекеп шешім қабылдап өлім жазасына қиып жатқан жерлері бар. Топпенен өлтіріп жатқан жағдайлары бар. Бұның бәрі түптеп келгенде шариғатқа қайшы. Өйткені адамның өмірін тіпті кінәлі болғанда да қию, ол көптеген процестерден өту керек. Оның бірінші, оның айыбы дәлелденуі керек. Ал енді аяқ астынан бұл мұртат болды, музыкатын таған үшін ол жаңағы кәпір болды, немесе басқа да басқа жаңағы фатиханы қате оқыған үшін жаңағы оны мұртат деп өлтіріп тастау сияқты кадрлар тарқалды. Бұның бәрі барып тұрған озбырлық, барып тұрған бұзықтық. Ешер содырлары өздерінің ұстанымына сәйкес келмеген, немесе өзінің ұстанымын мойындамайтын мұсылмандарды бірден кәпірге шығарып, мұртат деп, олардың тіпті дүние мүліктерін иемденуді өздеріне халал деп алады. Бұл деген сөз жалпы адамзаттық құндылықтарды, исламдағы құндылықтар былай тұрсын, жалпы адамзаттық құндылықтарды аттап, аяқ асты етіп жатады. Өзінің туған отанынан бас тарту, оның рәміздерін қорлау сияқты. Бұның бәрі барып тұрған опасыздық. Біздің отандастарымыз, әсіресе жастардың Ешерге асып, Сирия, Ирак еліне асып, соғысқа қатысуларына еш негіз жоқ, шариғи негіз жоқ. Бір елде болып жатқан саяси қақтығыстарға мұсылман барып араласуы міндетті емес. Оны джихад деп жариялау да дұрыс емес. Ол бір мемлекеттің ішкі мәселелері. Сондықтан қазақстандық азаматтарымыздың, отандастарымыздың ол жаққа барып, сондай қақтығыстарға араласуы қателік. Бұған жол берілмеу керек.